Алматыда халыққа қызмет көрсету орталығында жүкті әйел босанып қалды. Бұл туралы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация басқарушы директоры Мұрат Жұмабай Facebook-теге парақшасында жазды. Оның айтуынша, Жетісу ауданындағы халыққа қызмет көрсету орталығына жүкті әйел өзінің танысымен тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркеуге отыруға келген. Жүкті келіншек алдын ала түскі сағат 12:00-ге брондап қойған кезегін күтіп отырған. 10 минуттан соң оның толғағы басталып кетеді. Оны көрген халыққа қызмет көрсету орталығы басшысының міндетін уақытша атқарушы Қалмырза Сейітбеков оны бірден кабинетіне барып, жедел жәрдем шақыртады. Жедел жәрдем көлігі келгенімен жүкті келіншекті перзентханаға жеткізуге уақыт болмады. Сөйтіп, келіншек халыққа қызмет көрсету орталығы басшысының кабинетінде босанып қалды. Дүниеге қыз бала келді. Бұл отбасындағы үшінші бала екен. Құттықтаймыз деп жазды ол. Айтпақшы, жаңа босанған келіншек өзіне қажетті қызметті алып үлгірді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.